Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Ұлттық арна эфирінде жұма ақпараты. Студияда мен Данияр Меңілбеков. Алдымен хабарымызға қысқаша шолу. Шағын және орта бизнес экономика тірегі. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев ұлттық инвесторлардың отырысына қатысып, кәсіпкерлікті дамытуға қатысты міндеттерді айқындады. Енді науқасқа дәрінің атауын жазып жарнамалаған дәрігер жазаға тартылады. Этикалық кодекске өзгерістер енгізілді. Бүгін Димаш Құдайбергеннің туған күні. Дарынды әншінің шетелдегі фан-клубы ұлттық арна арқылы жүрек жарды тілегін жеткізеді. Ал енді бәрін рет-ретімен. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Түркия Республикасының сыртқы істер министрі Мевлют Чавушоғлымен кездесті. Қазақстанның тұңғыш президенті бауырлас екі ел арасындағы ынтымақтастықты сақтап, оны әрі қарай нығайтудың маңыздылығын атап өтті. Сонымен қатар Нұрсұлтан Назарбаев Түркі кеңес аясындағы мемлекетаралық байланыстарды дамытудың қажеттігіне тоқталды. Түркі тілдес мемлекеттердің ынтымақтастығы кеңесі түбі бір түркі халықтар арасындағы байланыстарды дамыту және нығайту мақсатында құрылған болатын. Бұл жұмыстарды жалғастырған жөн. Мен жан-жақты қолдау көрсетемін, деді Қазақстанның тұңғыш президенті. Туысқан еліміз бір-бірімізге жақын, біз тарихи жақындықты жаңартып жұмыс істеп келе жатырмыз. Қазақстан мен Түркияның арасындағы қарым-қатынас жыл сайын өсіп келеді. Халықтарымыз көп қатынасады бірімен бірі қазір. Біз визасыз режим жасадық екі арада. Сондықтан бұдан ары қарай жалғастыра беретін боламыз. Сол алған бағытты ары қарай жүргізе беруге дайынбыз. Мевлют Чавушоғлы елбасыға ризашылығын білдіріп, Режеп Ердоғанның жақын уақытта Түркияға келіп қайту жөніндегі шақыруын жеткізді. Сондай-ақ тараптар күн тәртібіндегі халықаралық және өңірлік өзекті мәселелерді талқылады. Кездесу соңында Түркия Республикасының сыртқы істер министрі Түркі кеңесі мемлекеттері көшбасшылары қабылдаған шешімге сәйкес түркі әлемі елдерін дамытуға зор үлес қосқаны үшін Нұрсұлтан Назарбаевқа түркітілдес мемлекеттердің ынтымақтастығы кеңесінің ғұмыр бойғы құрметті төрағасы мәртебесі берілгенін мәлімдеді. Қазақстанның құрушы бірінші жұмырбашқаны Әлбасы. Елбасы, Қауіпсіздік кеңесінің төрағасы, Нұр Отан партиясының жетекшісі ретінде Қазақстан халқының игілігі жолындағы жұмыстарды белсенді жалғастырып келеді. Қазақстанды өргендету және екі жақты қарым-қатынастарды дамыту ісіне өлшеусіз еңбек сіңіргенін жақсы білеміз. Түркі әлемі елдерін дамытуға қосқан еңбегі ерен. Түркітілдес мемлекеттердің ынтымақтастығы кеңесінің ғұмыр бойғы құрметті төрағасы мәртебесі берілгенін зор ықласпен жеткіздім. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Түркия Республикасының сыртқы істер министрі Мевлют Чавушоғлыны қабылдады. Кездесу барысында президент қазақ-түрік қатынастарының достық, өзара түсіністік пен ынтымақтастық рухында қарқынды дамып келе жатқанын атап өтті. Тарихи тамыры терең қатынастардың деңгейі қазір өте жақсы. Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қарым-қатынасты дамытуға зор үлес қосты. Бүгінде елдеріміз арасындағы тауар айналымы 2 миллиард долларға жуықтады. Қазақстан нарығында көптеген түрік компаниялары табысты еңбек етіп жатыр. Халықаралық күн тәртібіндегі ауқымды мәселелерге, оның ішінде көп жақты ұйымдар аясындағы өзара іс-қимылдарға қатысты пікірімізде ортақ, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Мевлют Чавушоғлы Қазақстан президентіне алғыс айтып, екі ел арасындағы стратегиялық серіктестіктің конструктивті сипатын атап өтті. Президент кәсіпкерлер үшін салық несиесін енгізуді тапсырды. Сондай-ақ жаңа мемлекеттік компаниялар құруға мораторий жариялады. Бұл шешімдерін Қасым-Жомарт Тоқаев бүгін ұлттық инвесторлар кеңесінің отырысында мәліметті. Кәсіпкерлікті дамытуға арналған жиында мемлекет басшысы үкімет мүшелерімен Атамекен ұлттық палатасына жаңа міндеттер жүктеді. Олардың ішінде отбасылық бизнесті қолдау, аймақтық бизнес омбудсментерді енгізу, кемінде 100 мың адамды бизнес жүргізуге үйрету секілді мақсат міндеттер бар. Кәсіпкерлер үшін басты жағымды жаңалық президенттің салық төлеу жүйесін оңтайлатуды тапсыруы. Қасым-Жомарт Тоқаев жаңа кәсіпорындарға салық төлеу мерзімін ұзарту керектігін мәлімдеді. Бұл бизнесін енді бастағандардың өз ісін дөңгелетіп алуына мүмкіндік береді. Біздің заңнамада дамыған елдерде кең қолданылатын құрал салықтық несие деген жоқ. Салық кодексіне осы құралды енгізіп, жаңа кәсіпорындарға инвестициялық салық несиесін 3-5 жыл мерзімге дейін беру керек.
Дамыған елдерден үлгі аларлық тағы бір дағды отбасылық бизнес. Сарапшылардың есептеуінше, еуропалық компаниялардың 60% ұрпақтан ұрпаққа мирас болып келген отбасылық кәсіпорын екен. Правительству совместно с Атамекен надо продумать меры. Үкіметке Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасымен бірлесіп осындай тәжірибені біздің елде де енгізу шараларын ойластыруды тапсырамын. Жалпы шағын және орта бизнестің қарқынды дамуын ескере отырып, біз бұдан да биік мақсаттарды қоюымыз керек. Сондықтан 2025 жылға дейін шағын және орта бизнестің экономикадағы үлесін 35-40% дейін жеткізуді тапсырамын. А возможно и 40%. Болашаққа жоспар ауқымды, ал бүгінге келетін болсақ, елімізде 1 300 000 шағын және орта бизнес субъектісі тіркелген. Былтыр отандық кәсіпкерлер саны 11, ал олар шығаратын өнім көлемі 14% артқан. Өткен жылы қазақстандық кәсіпкерлер 26,5 триллион теңгеге өнім шығарған. Шағын және орта бизнестің экономикадағы үлесі 25,5%-дан 28%-ға дейін көтерілген. Бұған дейін елімізде өндірілмеген 500 тауар шығарыла бастады. Экспорттың жағрапиясы да кеңейіп жатыр. Қазақстандық өнім 120 елге жөнелтіледі. Дегенмен жетістіктермен қатар қордаланып қалған мәселелер де аз емес. Мемлекет басшысы іскерлік климат, тауарды өткізу, қолжетімді қаржыландыру бағыттарында түйткілдер әлі де бар екенін ескертті. По решению Елбасы, как вы знаете, выделено 600 миллиардов тенге. Елбасының шешімімен кәсіпкерлерге төмен пайызды несие беру үшін 600 миллиард тенге бөлінді. Бұл тауар өндірісін өркендетуге жақсы мүмкіндік. Алайда бұл қаражаттың игерілуі төмен деңгейде. Банктер сомасы 13 миллиард тенге болатын небәрі 28 жобаны ғана мақұлдаған. Бұл үрдіс тұралап қалды десе де болады. Сондықтан үкіметке Атамекен палатасы және банктермен белсенді жұмыс істеп, ақшалай қолдау кәсіпкерлерге дер кезінде көрсетілді. Сондай-ақ мемлекет басшысы кедергісіз кәсіпкерлік қалыптастыруда жергілікті биліктің рөлі зор екенін атап өтті. Сондықтан өңірлер арасындағы бизнес жүргізу бойынша ұлттық рейтинг жалғаса береді. Бірнеше рет төменнен көрінген өңір басшылары тиісті жазасын алады. Сенімсіз кәсіпкерлер де нысанаға алынады. Президент отандық адал бизнес серіктестер тізімін құруды міндеттеді. Сондай-ақ отандық бизнестің ішкі және сыртқы нарыққа шығуына жол ашу қажеттігі айтылды. Доля местного содержания в госзакупках остается низкой, всего 30%. Мемлекеттік сатып алулардағы жергілікті қамту үлесі әлі де төмен, 34%. Жемқорлық қаупі де жоғары. Сондықтан үкімет пен әкімдер мемлекеттік және квазимемлекеттік сатып алулар жүйесін жетілдіру бойынша шаралар қолдануы тиіс. Өйткені ескі құралдар жеміс бермегені көрініп тұр. Қажет болса, жаңа тәсіл ұсына алатын халықаралық сарапшыларды тартыңыздар. Кадр даярлығына да жаңаша тәсіл қажет. Төртінші өнеркәсіптік революцияға нық қадам басу үшін болашақ экономиканың талаптарын ескерген жөн. Сондықтан президент үкіметке 2025 жылға дейін басты салаларға қажет 10 000 маманды оқыту жоспарын әзірлеуді, ал Атамекенге кемі 100 000 адамды бизнес жүргізуге үйретуді тапсырды. Тоғытері 9 қадам. Соңғысы ұлттық инвесторлар кеңесі мемлекет пен бизнесті жүйелі түрде байланыстыратын алаңға айналуы тиіс. Өз кезегінде Қасым Жомарт Тоқаев кәсіпкерлікті дамытудағы өзекті мәселелерді ашық талқылауға уәде етті. Альбина Шам, Аршын Ахмет, Президент телерадио кешенінің көмегімен, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Мемлекет басшысы қатысқан тағы бір ақпарат жөнінде ұлттық ұлан жауынгерлеріне қойылатын талап өте жоғары. Президент Қасым Жомарт Тоқаев элиталық гвардияның сарбаздары кез келген күрделі тапсырманы орындауға дайын болу керектігін айтты. Бүгін мемлекет басшысы еліміздегі ең маңызды шаралар мен тұрғындардың күнделікті тыныштығын күзетіп, қауіпсіздігін қадағалайтын ұландармен кездесті. Қазір бұл материал эфирге дайындалып жатыр екен, әзір болған соң назарларыңызға ұсынамыз. Сенат төрағасы Дариға Назарбаева Дохи дебаттары телебағдарламасының басқарушы директоры Амджад Атталлахпен кездесті. Олар болашағы зор жобаларды атап атқанда Еуразиялық медиа форумның телебағдарламамен ынтымақтастығын талқылады. Бағдарламаның мақсаты көп жақты пікірталастар мен нақты іс-қимылдар арқылы жаһандық проблемалардың шешімін бірлесе іздестіруге саяды. Бұл Еуразиялық медиа форумның миссиясымен үндес. Сондықтан болашақта өзара тығыз байланыс жолға қойылмақ. Қазақстан былтыр 2000 тоннадан астам жылқы етін сырттан әкелген. Бидайы қырда, күріші сырда. Құнарлы ел өз-өзін етпен қамтамасыз ете алмай отыр. Өз нарығымызда басқаларға орын беріп, ел ішіндегі нарықта кем дегенде 45 миллиард теңге жоғалтамыз. Бүгін мәжілісте ет және сүт өнімдерін өндіруді, экспорттауды дамыту тақырыбындағы парламенттік тыңдауда өзекті мәселелер көтерілді. Индира Бегайдардың материалына зер салайық.
Телеу Кушманова астың асылын ішіп, аттың арғымағын мініп, кәсібінен нәсіп көріп отырған жан. Қымыз бен балғаймақ өндіреді. Алғашында үміттен күдік басым болса да, мемлекет қолдауының арқасында қазір жүздеген отбасын жұмыспен қамтып отыр. Өзі бір емес, төрт рет елбасымен кездескен. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қолдауы арқылы мен өз басым осындай деңгейге жетіп отырмын. Ол кісі кәсіпкерлерге үнемі көмектесіп келеді, қолдап келеді. Мемлекет тарапынан кәсіпкерлерге шаруаларға қашанда қолдау орасан. Соңғы 5 жылда субсидия көлемі 2 есеге артып, 2018 жылы 76 миллиард теңгеден асты. Алайда шешімін таппаған бір қатар мәселе бар. Ол ет, сүт өнімдерінің импорты. Құс еті импортының үлесі 51%-дан астам. Жыл сайын біз 6000 тоннадан астам сары майды, 22 000 тоннаға жоқ ірімшік пен сүзбені, 6000 тоннадан астам ет консервілерін сырттан әкелеміз. Мақтанарлық сан емес. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев елімізді азық-түлікпен қамтамасыз етуге ерекше назар аударып келеді. Тұңғыш президент 2018 жылғы 5 қазандағы жолдауында еңбек өнімділігін және қайта өңделген ауыл шаруашылығы өнімінің экспортын 2022 жылға қарай 2,5 есеге көбейту міндетін қойған еді. Сапалы азық-түлік бойынша біздің еліміздің өзінде қамтамасыз ететін экспортқа да шығатын мүмкіндігі өте зор. Соның ішінде әсіресе ет, сүт өнімдері басым бағыттарымыздың бірі. Осыған орай елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тапсырмасына сәйкес таза табиғи өнімдерді арттырудың барлық жолдары көрсетілді. Ендігі мақсатымыз оларды тиімді және нәтижелі жүзеге асыру. Сүт өнеркәсібі саласындағы басты мәселелердің бірі сатып алу жүйесінің дамымауы, өнімді тасымалдаудағы жоғары шығындар, бұдан да басқа қолданыстағы жабдықтардың ескіруі, өндірісті механикаландыру және автоматтандырудың төмен деңгейі. Еттің 33%-ын, ал сүт өнімдерінің тек 31%-ын ғана өзімізде өндіреміз, сондықтан да болар. Дүкен сөрелерінде импорт самсап тұр. Мәселен, мына сүт Ресейден әкелінген. Мынау Беларусь Республикасынан. Мынау да Ресейден. Яғни, отандық өнім бірен саран ғана. Саламатсыз ба, жылқы етінің бір келісі 2200 теңге болады. Яғни баға шарықтап тұр, сондықтан да депутаттар отандық өнімге мән беру керек дейді. Қазақстанның сыртқы нарықтарға ірі ет жеткізуші болуына барлық жағдай бар. Тек оны дұрыс жүзеге асыра білу керек. Заң жағынан қамтамасыз ету үшін парламент пен агроөнеркәсіптік кешенді және ауылдық аумақтарды мемлекеттік реттеу туралы, ветеринария туралы, асыл тұқымды мал шаруашылығы туралы негізгі заңдар қабылданды. Ал халықты таза ет және сүт өнімдерімен қамтамасыз ету үшін аграрлық салада цифрландыру жұмыстарының маңыздылығы да өте зор. Субсидиялауда да бірқатар кемшілік бар, өйткені ол тек ірі шаруашылықтарға беріледі. Ауыл шаруашылығы министрлігі мынау беріп жатқан қаражаттың көбісін тек қана жаңа сиыр еті өндеуіне жіберіп жатыр. Ол жерде енді өте көп, 1 килограмм етке 1400-ге дейін жаңағы субсидия беріліп жатыр. Соңғы 2,5 жылдың ішінде мынау субсидиялар бойынша нелердің нормативтердің бәрі 5 рет өзгерген екен. Қазагро арқылы жүзеге асырылатын мемлекеттік қолдау құралдары ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілердің басым бөлігі үшін қолжетімді болмай отыр. Себебі оған кепілдер, сараптамалар, құжаттар қажет. Холдингтің қаржылық қызметтер ұсыну шарттарын қайта қарау, атап айтқанда кредиттер мөлшерлемесін азайту, кредиттердің мерзімі мен сомасын көбейту, сондай-ақ жалпы алғанда қарыз алушыларға қойылатын талаптарды жұмсарту мал шаруашылығына ауадай қажет. Ауыл шаруашылығы өте маңызды сала. Бұл орайда сіздердің елде мол әлеует бар деп ойлаймын. Өйткені қаржы жеткілікті деңгейде бөлінеді. Жалпы бүгінгі парламенттік тыңдау әсерлі өтті. Айтылған ойлар қатты ұнады. Біздің елде де соны жүзеге асыру қажет. Ауыл шаруашылық саласы бәсекеге қабілетті болу үшін тұрақты түрде жаңа инновациялық технологияларды енгізіп отыру маңызды. Шағын өндірушілерді қайта өңдеу кәсіпорындарымен байланыстыратын дайындау кәсіпорындарының желісін құру мен дамытуда барынша қолдау керек. Парламенттік тыңдауда бүкпесіз ой ашық пікір айтылды. Үкіметке ұсынымдар әзірленді. Бастысы елбасы тапсырмасын сапалы дер кезінде орындау. Өйткені өзімізде тұрғанда өзгенікі қажет емес. Индира Бегайдар, Бахтияр Омаров, Қазақстан ұлттық телеарнасы.
Осы ауыл шаруашылығы демекші, көктемгі егіс егу науқанының жайы бүгін премьер-министр Асқар Мәминнің төрағалығымен өткен жиында да сөз болды. Ауыл шаруашылығы министрі Сапархан Омаровтың айтуынша, елімізде 19 миллион гектар аумаққа егін себілмек. Қазірде 2,5 миллион тонна тұқым құйылған, бұл өткен жылғы көрсеткіштен жоғары. Өнім сапасын жақсарту мақсатында құйылатын тыңайтқыштың мөлшері де біршама артқан. Егіс науқанына 147 мың трактор жұмылдырылады. Ал оған қажетті дизель отынының тапшылығы жоқ. Көктемгі дала жұмыстарын жүргізуді қаржыландыру үшін ағымдағы жылы көлемі 60 миллиард теңге мөлшерінде бюджетті кредит бөлінді. Бүгінгі күні 56 миллиард теңге сомасына 1770 ауыл шаруашылығы тауарын өндіруші қаржыландырды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың ұлттық ұлан жауынгерлерімен кездесуі туралы бейнематериал дайын болған екен, енді соны назарларыңызға ұсынайық. Бүгінде ұлттық гвардия құрамында 33 мыңнан аса әскери қызмет етіп жатыр. Сарбаздар әрдайым ел тыныштығы үшін шұғыл әрекет етуге дайын. 2016 жылы Ақтөбеде болған террорлық оқиға кезіндегі ұландықтардың ерлігі соған дәлел. Тәуелсіздік жылдары ел тыныштығын күзету жолында 22 әскери ерлікпен қаза тапты. 175 ұландық мемлекеттік марапаттарға лайық деп танылған. Қасым Жомарт Тоқаевтың сөзінше, егемен еліміздің әрбір тарихи қадамының табысты болуына әскери қызметшілердің қосатын үлесі зор. Тұңғыш президентіміз елбасы қарулы күштер мен құқық қорғау жүйесінің құрылуын тәуелсіздіктің басты жетістігі деп атап көрсетті. Бұл шын мәнінде әділ баға. Ұлттық гвардия ішкі тәртіп пен ұлттық қауіпсіздікті сақтау міндетін қатар атқарып отырған өте маңызды әскери құрылым. Мемлекет басшысы әскерилердің әлеуметтік жағдайын жақсартуға баса назар аудару қажет деді. Қазақстан үкіметіне кредиторлық берешектерді. Соның ішінде әскерилердің тұрғын үй төлемдерін толық өтеу бойынша түбегейлі шаралар қабылдау қажет екенін айтты. Отдельный вопрос. Кредиторлық қарыз өз алдына бөлек мәселе. Әсіресе тұрғын үй төлемдері маңызды. Үкіметке оны жою бойынша түбегейлі шаралар қабылдау керек. Сөз жүзінде әскерилерді әлеуметтік тұрғыда қолдап жатырмыз деп жар салып, іс жүзінде міндетімізді орындамауға жол жоқ. Ұландықтардың қазіргі дайындығы мен әлеуетіне оң бағасын берген президент бұл бағыттағы жұмыстарды күшейту қажеттігін айтты. Гвардияның материалдық техникалық базасы да ең заманауи талаптарға сәйкес болуы қажет. Тоқаев әскерилерге 5 түрлі бағыт бойынша тапсырма жүктеп, жұмысты ширату керектігін айтты. Войска должны иметь возможность. Әскерилер белгілі бір өңірде қысқа уақыттың ішінде шоғырлана алатындай болуы керек. Логистика жұмыстарын тағы бір нақтылап шыңдау қажет. Нұрсұлтан қаласындағы авиациялық базаның құрылысын аяқтау бойынша жұмысты да жеделдету керек деп есептеймін. Ұлттық ұланның қатарында қызмет ету көптеген жастар үшін құрмет. Мемлекеттік ең маңызды деген шараларды арнайы жасақтың сарбаздарынсыз елестету мүмкін емес. Стратегиялық нысандарды қорғауды осы гвардияға жүктелген. Сындай тартылған элиталы бөлімнің сарбаздары тәуелсіз еліміздің айбындылығының бейнесіндей. Шерхан Жамбылұлы, ұлттық арна. Ал енді туризм саласын дамыту жайына келсек. Алакөл туристік аймағындағы қызмет көрсету сапасы еселеп артады. Премьер-министр Асқар Мәмин ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев жүктеген тапсырмалардың орындалу барысымен танысты. Көл жағасында жүргізілетін абаттандыру жұмыстары туристерді тартумен қатар аймақтың дамуына ерекше серпін бермек. Соңғы 5 жылдың ішінде Алакөлде демалатындардың саны 10 есе артып, былтыр 1 миллионнан астам турист келген. Биыл бұл сан 2 миллионға дейін жетуі мүмкін. Ал барыс келістің көп болуы демалушыларға жасалатын қызмет түрі мен сапасына тікелей байланысты. Демалатының көбісі, жалпы 95% ол қазақстандықтар, және де 5% шетелдік туристерге тиесілі, оның көбісі Ресейден келіп жатыр қазіргі таңда. Туристерді тарту үшін көптеген шетелдік іс-шараларға қатысамыз. Ал көлдің шығыстағы жағасына соңғы 2 жылда 5,3 миллиард теңгеге жөндеу жұмыстары жүргізілген. Жағажайдағы жұмыстар әлі де жалғасып жатыр. Биыл тағы 8 ірі жоба жоспарланып отыр. Асқар Мамин шығыс Қазақстанда жүргізіліп жатқан жол құрылысымен де танысты. Биыл бұл жолдың 265 шақырымы пайдалануға берілмек. Жалпы жол құрылысы келер жылы толық аяқталуы тиіс. Бұл жерде жұмыстарға 2000 адам, 1300 техника жұмылдырылған. Қарағанды Балқаш бағытындағы тас жолдың құрылысы да 2020 жылға дейін жоспарланған. Ал биыл аяқталатын Теміртаудан Қарағандыға дейінгі және облыс орталығының айналма жолы Елорда мен Алматы қаласының арасындағы қатынасты арттырмақ. Премьер-министр барлық жұмысты жылдам әрі сапалы орындауды тапсырды. Оңғар Алпысбайұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы.
Жезқазғанда көп балалы 10 отбасы баспаналы болды. Қоныс тойы иелерін Мысты шаһарға жұмыс сапарымен барған еліміздің еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Бердібек Сапарбаев пен облыс әкімі Ерлан Қошанов құттықтады. Баспана алғандардың бірі Салтанат Нұрланова, жалғызбасты ана 10 жыл бойы үй кезегінде тұрған. Бұған дейін 6 баласымен қонақ үйдің бөлмесін паналап келіпті. Бүгін оған 4 бөлмелі пәтердің кілті табыс етілді. Ораза айында осындай несібелі үй, төрт бөлмелі кенсарайда үйге қол жеткізіп отырмын. Мында бір алғысым шексіз. Әрқашанда осы үйден баланың үні кетпесін. Компания келешекте 120 отбасына үй беруді жоспарлап отыр. Алғашқы пәтер кілттері бүгін салтанатты жағдайда табысталды. Бұған қоса жұмыскерлерге көптеген әлеуметтік жеңілдіктер жасалмақ. 1200-ден астам көпбалалы отбасы бар. Солардың ішінен ең мұқтаж деген отбасыларға кезең-кезеңімен пәтерлер беретін боламыз. Жылдың аяғына дейін тағы бір 10 пәтер береміз. Сонымен биыл 20 отбасы пәтер алса, келесі жылда біз жоспарымызда 47 бар, қалғандары келесі жыл алады. Министр Бердібек Сапарбаев осыдан соң Құрыштығала Теміртауға барып, металлургиялық зауыт ұжыммен кездесті. Биылдан бастап кәсіпорын жұмысшыларының жалақысы 10%-ға өскен, өндіріс қарқыны да біршама артқан. Мамырдың 29-ында президенттікке үміткерлердің теледебаты өтеді. Орталық сайлау комиссиясы өкілдерінің айтуынша, телевизиялық жоба тікелей эфирде жүруі мүмкін. Сайлау алдындағы пікірсайыстарды жүргізу тәртібін көздейтін регламент әзірленген, тележобаның өту уақыты 80 минуттан кем болмайды. Мамандардың айтуынша, бұл жай дебат емес, кеңейтілген форматтағы дебат дискуссия, яғни үміткерлер кең көлемде әңгімелеседі. Телепікірталас 3 раундқа бөлінген, әуелі әрбір қатысушы партияның сайлау алды бағдарламасын таныстыру мақсатында сөз сөйлейді, кейін бір-біріне сұрақ қойып оның жауабын алады, әрбір қатысушы болашақта Қазақстанды қалай елестететіні туралы әңгімелеп береді. Саяси науқанның телевизиялық жобасына 41 миллион теңге бөлінген. Егер бұрынғы заңға сәйкес орталық сайлау комиссиясы пікірсайыстар мен пікірталастарды өзі әкімшілендірсе, қазіргі талап бойынша пікірсайыстарды өткізу бұқаралық ақпарат құралдарының еншісіне беріліп отыр. Бұрынғы дәстүр бойынша 2 минуттан, 1 минуттан, 30 минуттан әртүрлі турларға байланысты реттеліп отырады. Ең басты жағдай бұл жерде барлық қатысушыларға тең уақыт беріледі. Қазақстан президенттігіне үміткерлердің сайлауалды үгіт-насихат жұмыстары қызу жалғасып жатыр. Партиялар мен қоғамдық ұйымдардың атынан додаға түскен кандидаттар бүгінде бірқатар өңірді аралап, ел жұртпен тілдесті, көкейтесті мәселелерін тыңдады. Әлбетте, өздерінің сайлауалды бағдарламаларымен де таныстырды. Отандық ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерге қолдау көрсетеміз. Президенттікке үміткер Қасым-Жомарт Тоқаев субсидиялаудың ашықтығын және тиімділігін арттырып, қаржылай қолдау бағдарламаларын көбейтуге күш салмақшы. Мәселен, Қызылордадағы мына күріш өңдеу зауыты осыдан 6 жыл бұрын мемлекеттен қаржы алып іс бастаған. Қазір өнімдері алыс жақын шетелдерге экспортталып жатыр. Қазақстан Республикасының президенттігіне кандидатымыз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың елбасымыздың саясатын жалғастырушы және агроөнеркәсіп кешенінің қолдаушы ретінде біз өте қуанамыз. Теміржол саласының мамандары да өрлеу үшін таңдау жасайтындарын жеткізді. Өрлеу дегеніміз ауылда тұратын, қалаларда тұратын барлық адамдарға медициналық қызметтің қолжетімділігін қамтамасыз ету деген сөз. Өрлеу дегеніміз біздің мектептерде балаларымыз жақсы білім алып, кез келген әлемнің университетіне түсуге мүмкіндігі әлеуеті болу керек деген сөз. Партия өкілдері балаларды саналы ету жолында аянып қалмайтындарын жеткізді. Бұған Қызылорда жастарда сенім білдірді. Жеңіл өнеркәсіпті өркендету ел экономикасын жаңа деңгейге көтереді. Екі қолға бір күрек береді, ал отандық өнімдер экспорттық әлеуетін арттырмақ. Фабрика қызметкерлерімен кездескен Жамбыл Ахметбеков осылай деді. Жеңіл өнеркәсіпті фабрикаларды Қазақстанда көптеп тұрғызса, сонда біздің тауарларымыздың бәрі шетелге кетпей, өзімізде өндіріліп, отандықта Қазақстанда жасалған деген тауарлармен біз нарықты, шетелдік нарықтардың бәрін қамтамасыз етуші едік. Тоқыма өндірісіне елеулі үлес қосып жүрген фабрикада 400-ге жуық адам еңбек етеді. Кәсіпорын былтыр 3,5 миллион тонна өнім шығарған. Оның 90% сыртқа жөнелтілді. Себебі
сұраныс жоғары. Бастапқыда айына 200 тонна өнім шығаратынбыз. Кейін өндіріс көлемін арттырып, сапасын көтердік. Жаңа құрал-жабдықтар алдық. Соның арқасында қазір айына 550 тонна өнім шығарамыз. Елдегі жеңіл өнеркәсіп саласындағы кәсіпорындардың 95% шағын және орта бизнестен құралған. Жеңіл өнеркәсіп өнімдері халық көп тұтынатын тауарлар қатарында. Сондықтан саланың әлеуеті жоғары. Отандық ғалымдардың жұмыстары өндіріске еңбектері зая кетіп жатыр. Ал бұның арты ел экономикасына кері әсер етері сөзсіз. Сондықтан бұл мәселені шұғыл қолға алу керек. Президенттік үміткер Төлеутай Рахымбеков бағдарламасында осы және өзге де тетіктер бүгін Қарағанды өңірінде қызу талқыланды. Кандидаттың сенімді өкілдері мен жергілікті сайлаушылар Евней Бөкетов атындағы мемлекеттік университетте кездесті. Сондай-ақ Төлеутай Рахымбеков сайлауалды бағдарламасындағы жұмыссыздықпен күрес, ұлттық құндылықтарды сақтау, баспанамен қамту және жастар саясатын жүйелеу сияқты мәселелерде сөз болды. Біздің ауылдың жағдайын ескере отырып, ауылмен бірге сол ғылым мен өндірісті бірге дамытып, ауылдың жағдайын жақсартып, инфрақұрылымдардың бәрін жақсарту мақсатында сол бағдарламада бәрі көрсетілген. Соған байланысты қазір бізде 250-ден артық сенімді өкілдеріміз жұмыс істеп жатыр. Ауылдарда, аудандарда, қалаларда бәрінде жұмыс істеп жатыр. Ауылдың адамдары ауылдан қашпайды ғой. Ауылдың адамдары ауыл партиясын қолдаймыз деп жатыр. Көкшетаудағы ауыл шаруашылығы техникаларын шығаратын зауыт алдағы уақытта өнім түрлерін еселемек. Былтыр зауыт 1000-ға жуық техника шығарған. Ал биыл бұл көрсеткіш 1500-ға артып, одан түсетін қаржы көлемі де 2 есеге көбеймек. Президентке үміткер Дания Еспаева дәл осындай отандық өндіріс ошақтарын қолдау қажет деді. Бағдарламамда осындай не жазылған, өнім шығаратындар, осындай Қазақстанда шығаратын производстволарға мына салықтарды төмендету деп. Зауыт 2016 жылы ашылған. Мұнда шөп шапқыш, жинағыш, тіркеме сияқты ауыл шаруашылық техникаларын түр-түрі шығарылады. Кәсіпорында 150 адам жұмыс істейді. Изучив программу. Президенттікке үміткердің бағдарламасымен таныстық. Негізінен кәсіпкерлікті, бизнесті қолдауға бағытталған екен. Әрине, бұл біз сияқты компанияларға аса қажет. Жүйелі жұмыс істейтін өндіріс орындарынан мемлекет те көмегін аямайды. Бізге субсидия беріп отыр. Зауыттың жоспарында 50 түрлі техника құрастыру межесі тұр. Алдағы 2 жылда 5000 бірлік техника шығаруды көздейді. Көкшетаудың өзінде 200-ден астам өнеркәсіптік кәсіпорын бар. Оның 28-і ірі өндіріс ошақтары. Көксу қант зауыты облыс орталығы Талдықорғанның маңайындағы Балпық би кентінде орналасқан. Аймақтағы ірі өндіріс орындарының бірі. Сондықтан Әміржан Қосановтың Алматы облысында өкілдерімен болған кездесуге негізінен еңбек адамдары қатысты. Олар ондағы аймақтарды дамыту мәселесіне баса назар аударды. Кандидатымыздың бағыт-бағдарын таныстырдық. Осыны ұйымдастырып берген ұжымдарға және де қолдап отырған халыққа рахмет. Бұдан бөлек тұрғындар өз ұсыныстарын білдіріп, саяси құжатқа қатысты ойларын ортаға салды. Өте сайлау асты жұмыстар қарқынды жүргізіліп жатыр. Біз осы президентке кандидат Қазақстанның сайлау асты жұмыс жоспарымен таныстық. Әрине сұрақтар мен талаптар көп, бірақ та біз сайлауда өз таңдауымызды жасаймыз. Естеріңізде болса, Алматы облысындағы үгіт-насихат шаралары облыс орталығы Талдықорған қаласында бастау алған еді. Енді штаб өкілдері бұл жұмысты елді мекендерде жүргізіп жатыр. Ондағы мақсат Әміржан Қосановтың ұстанымдарын барынша көп азаматқа жеткізу. Еліміздегі кейбір алыс ауылдардағы ұстаздар мемлекеттен берілетін жеңілдіктерге әлі де қол жеткізе алмай отыр. Осы ретте Амангелді Таспиехов билікке өз үндеуін жеткізді. Сөзге келгенде ылғи мұғалімдердің мәртебесі дейміз, олар туралы заң шығарамыз дейміз. Ал іс жүзінде тіпті заңда белгіленген мемлекеттің тарапынан көрсетілген көмектің өзін көрсетпей отырмыз. Мемлекеттік және бюджеттік мекеме қызметкерлерінің жұмыс жүктемесі туралы нақты ереже бар, алайда ол көбінде нақты орындала бермейді. Бұл мәселе де назардан қалмады. Мұғалімдер, дәрігерлер, солар көбісі жаңағы алып жатқан жалақыларын дұрыс алмайтын кездері болып жатыр. Солардың бәріне көмектесу. Таспиховтың сайлауалды үгіт-насихат жұмыстары жер-жерде қарқынды жүріп жатыр. Әрбір штабтың жанынан құрылған қоғамдық қабылдау бөлмелерде жұмыс істеп тұр, тіпті әлеуметтік желілерде де. Хабарласып тұрыңыз, сұрақтарыңыз болыңыз, басқа кісілерде сұрақтарын қойсын, бәріне әр уақыт ашықпын, жауап беремін.
Бүгін президентке кандидат Сәдібек Түгел Шарапат әлеуметтік қызмет көрсету орталығына барып, сайлауалды бағдарламасымен таныстырды. Үміткердің ұрпақ тәрбиесіне ден қою қажет деген бастамасын қариялар құптап отыр. Мәселесі тіл мәселесін көп айтты. Ұлттық тәрбие мәселесіне көп деген жағдайларын ары қарай іске асып жүре беретін болса, онда әрине мүгедектерге көптеген көмек болады. Аманжол атаның қарттар үйін мекен еткенде 2 жылдың жүзі болды. Олым 4 баласын әрең асырап отыр. Оған салмақ салмайын деп, мұнда өзім келдім дейді қария. Зейн тақысын келіп алып кететін жағдайларда болды. Қазіргі таңда 320 қызмет алушы күнделікті қызмет алады. 1000 жылдық тарихы бар қазағымыздың болмысына, салт-дәстүріне жат нәрсе жүрегің ауырады. Сәдібек Түгел қазыналы қарттардың бесіктер бетіп, ертегі оқып отыратын уақытында өз отбасына аулақта болуы бір шаңырақтың ғана емес тұтас ұлттың қасіреті дейді. Нысаналы ғыл Армангүл Тоқтамырат ұлттық арна. Хабарымыз жалғастырамыз. Халқы таза ауыз суға төрт түлігі жайылымға жарымаған. Ұлттық арнаға Шығыс Қазақстандағы Степной ауылының тұрғындары хабарласып, елді мекендерін тура осылай деп суреттеген. Ауыл жұртының айтуынша судың сапасынан бұрын бағасы шыдатпай барады. Қазір олар судың бір текше метр үшін кәсіпкерге 264 теңгеден төлейді екен. Берік Көшербайдың репортажы. Өскеменнің дәл іргесінде үлкен өзінің тура жағасында орналасса да Степной ауылы тіршілік нәріне жарымай отыр. Елді мекендегі 230 үйдің 80-і ғана орталық су құбырына қосылған. Бұл судың бір текше метрі 264 теңге. Әр отбасы айына орташа есеппен 5-6 мың теңге төлейді екен. Антимонопольный комитетке былтыр барғанда жолдасым. Сонда немен компьютерден қарап айтты, сіздерде ең тариф қымбат. Облыс түгіл Қазақстан бойынша тарифтарыңыз өте қымбат дейді. Степное тұрғындарын сумен жекеменшік кәсіпорын қамтамасыз етеді. Кезінде ауылдағы су жүйелерінің құжаты жоғалып кеткендіктен, бұл мекеме мемлекеттен субсидия алмайды. Тіршілік нәрінің қымбат болуына басқа да себептер көп дейді. Электр энергиясымен жөндеу жұмыстарына кететін шығындар бар. Өзімізде техника жоқ. Бір жерде апат болса техника жалдаймыз. Олар сағатына 10 мың теңгеге дейін алады. Бәрі қымбат. Жұмысшылардың жалақысы да бар. Бұл баға осылардың жиынтығынан шығып отыр. Біраз жыл бұрын осы ауылға су тарту үшін жобалық сметалық құжаттар жасалыпты. Бірақ ақша бөлінбегендіктен олар ескіріп қалған. Екінші рет жасауға тура келген. Проектный сметный документациясын істеді. Оны Астанада бюджет утверждается дейді. Былтыр встреча әкімі районы болғанда, олар айтқан, міне уже марттан бастап, суды жұрта бастайды жерді. Халық құбыр тарту үшін көші бойын қашан қазады деп жүргенде, ауылдың іргесінде карьер пайда болған. Құрылыс компаниялары бұл жерден қиыршық тас алмақ. Ауыл тұрғындары мал жайылатын жердің тарылып бара жатқанына алаңдайды. Олардың контрактына недропользование бар, сондықтан ол жер оларға бөлінген. Жайылымға мал өтетін жерді әдейлеп қалтырамыз дейді, қоршалаймыз дейді. Қазір сол сұрақты шешіп сатық. Степное тұрғындарын сергелденге түсіретін тағы бір проблема бар. Өскемен қаласының тұрмыстық қалдықтар полигоны осы елді мекеннің маңында орналасқан. Сондықтан жаз уақытында ауыл халқы жағымсыз иістен де зардап шегеді. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Енді дәрігердің алдына келген науқасқа белгілі бір дәрінің атауын жазып беруге құқығы жоқ. Құрамы да әсері де бірдей өнімдердің арасында белгілі бір өндірушінің дәрісін жарнамалаған медицина қызметкері жазаланады. Елімізде тұрғындарды дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етуді реттеуге бағытталған жаңа талаптар енгізіліп жатыр. Ал бірыңғай баға 9 шілдеден бастап күшіне енетін болды. Бүгін елордада мамандар дәрі-дәрмек саласына қатысты проблемаларды талқылады. Бұрын алдына келген науқасқа дәрігерлер дәрінің кез келгенін жазып бере салатын. Ал бұдан былай дәрі-дәрмектердің саудалық атын жазуға тыйым салынады. Тек дәрінің құрамын ғана көрсету керек. Яғни өндірушінің мүддесін қорғауға болмайды. Препараттарға медициналық жарнама жасауға жол жоқ. Дәрі-дәрмектерді нарықта айналдыру бойынша елде этикалық норма енгізілді. Мысалы, аспирин ол саудалық атау, да? Қазір енді ол өте жақсы таралып жатыр. Ал оның халықаралық патенттелмеген атауы ол ацетил салисил қышқылы. Мысалы, ол ацетил салисил қышқылы болып жазылады, ол дәріханаға барған кезде жаңағы фармацевт
сол дарханада қандай дәрілер бар, қандай өндірушілердің қандай дәрі, олардың бағасы қандай, әсері қандай, мынау ұқсас дәрі, мынандай дәрін алсаңыз, оның бағасы мынандай төмендеу деп айтуға міндетті. Ережені ескермеген жағдайда дәрігерлер әкімшілік жазаға тартылады. Ескерту жасалады, айыппұл арқалайды, одан нәтиже шықпаса сертификатынан айырылады. Бірақ осы ақ халаттылардың жұмысына бірқатар келеңсіздік кедергі келтіруде. Тегін дәрі-дәрмекті үйлестіру жүйесі жүйеленбей тұр. Қазір олар екі жүйемен жұмыс істеуге мәжбүр. Салдарынан кейбір препарат артық, кейде кем жоспарланып жатқан көрінеді. Қазір сол екі жүйені біріктіру үшін жұмыс жүргізіліп жатыр. Өкінішке орай, бұл енді біздің жоспарымызша 1-2 айдың аясында шешілетін сұрақ. 2020 жылға біз әр науқасқа жүйелі түрде тек қана сол науқасқа қажетті дәрі-дәрмекті біз аламыз. Ал 9-шы шілдеден бастап елдегі дәрі-дәрмек бағасы реттелетін құқықтық құжат күшіне енеді. Республика бойынша препараттардың құны бірыңғай бағада сатылатын болады. Заң бұзушылықтар анықталған жағдайда дәріханалардың қызметін тоқтатуға дейінгі қатаң жаза қарастырылып отыр. Асима Нұрбайқызы, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Бүгін қазақтың мақтанышы, елімізді әлемге танытқан Димаш Құдайбергеннің туған күні. Атақты Джеки Чан, Андреа Бочелли, Лара Фабиан сынды мықтыларды өнерімен тәнті еткен Димаштың шетелде табынушылары күн санап артып келеді. Бүгін олар әлеуметтік желі арқылы сүйікті әншілеріне құттықтауды жаудырып жатыр. Ал Димаштың Грекиядағы фан-клубының өкілдері жүрекжарды тілектерін ұлттық арна арқылы жеткізуді жөн көріпті. Жанкүйерлермен Афинада тілшіміз Нұрсұлу Қасым тілдесті. Грекияда Димаштың 500-ден астам жанкүйері бар. Мынау сол фан-клубтың Афинада тұратын белсенділері. Сүйікті әншілеріне жылы лебіздерін жеткізу үшін әрі қазақ еліне сапарлаудың мән-жайын білмекке Қазақстан елшілігіне келіпті. Димаштың талантына тәнті жерлестерінің басын біріктіріп, қазақ әншісінің Эллада жерінде кеңінен танылуына Елена бар күш-жігерін сарп етіп жүр. Кумирінің әнін тыңдаған сайын құмары қанып, тіпті өзімен бетпе-бет кездескендей қобалжитынын айтады. Бір ән тыңдайын деп YouTube-ты ашып едім, әлемнің ең үздік дауысы деген бағдарламадағы Димаштың француз тілінде шырқаған әні шықты. Өз құлағыма өзім сенбедім. Сол күннен бастап Димаштың барлық әндеріне ғашық болдым. Ол жай ғана орындаушы емес, әнді бар жан дүниесімен, жүрегімен орындайтын шебер әнші. Димаш дәстүрлі ән, опера болсын, кез келген әнді құлпыртып айтып, жүрегімді елжіретеді. Бақыттан көз жасыма ерік беремін. Талантты қазақ жігіті жайлы Грекиядағы жанкүйерлері сағаттап сұрақтарудан жалықпайды. Түрлі ұлт, дін өкілдері Димаштың арқасында бір отбасыдай болып кеткен. Жасы да, жасамысы да оның қарапайымдылығына, өнеріне тәнті. Маған оның ғажап дауысын айт, Димаш сұлулығына, танымалдығына қарамастан өте қарапайым. Құндылықтарға баса мән беретін адал адам. Қазір Қазақстан жайлы көп мәлімет іздеп оқи бастадым. Димашты бүгінгі туған күнімен құттықтап, ұзақ бақытты ғұмыр тілеймін. Биіктерді бағындыра берсін. Димаштың әнін тыңдасаң, бар қиындықты ұмытасың. Өмірге деген құлшынысың артады. Мен Димашпен бір күнде туғанымды мақтан етемін. Бізге осындай талантты сыйлаған қазақ халқына Димаштың ата әжесіне, әке-шешесіне алғысым шексіз. Керемет тәрбие берген. Димаш өз армандайтын сүйіктісін кездестіріп, ұзақ өмір сүрсін деп тілеймін. Әлі талай белесті бағындыратынына сеніміміз мол. Грекиядағы жанкүйерлер Димаштың Лондон мен Мәскеудегі концертіне қатысқан. Енді 29-шы маусымда Нұр-Сұлтанда өтетін ән кешіне баруға қызу дайындалып жатыр. Кумирлермен еркін әңгімелесу үшін қазақ тілін жетік меңгерсек деген ниетте. Қазақтың қара баласының өнеріне табынушылар болашақта Афинада Димаштың жеке концертін ұйымдастыруды көздейді. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Афина, Грекия. Ұлттық арна ұсынған жұма ақпараты осымен тәмам. Аман сау болыңыздар.